Жыл соңына дейін Астана мен Алматы әуежайларында электронды отырғызу талоны енгізілмек. Инвестициялар және даму министрлігінің азаматтық авиация комитеті жолаушыларды әуе көлігімен тасымалдау саласындағы нормативті құқықтық актілерге осындай өзгерту енгізу бастамасын көтерді. Жаңашылдық нәтижесінде қажетті авиациялық қауіпсіздік деңгейін сақтауға болады. Сондай ғаламтор арқылы тіркеліп, рейске келмей қалған жолаушыларды анықтауға мүмкіндік береді. Мұндай өзгеріс жолаушыларды күтіп, кешігу жағдайларын азайтпақ.